Ақмолалық ғалымдар қарағай көшеттерін енді жаңа технология бойынша өсіреді. Бірге жобаны Алихан Бөкейхан атындағы ғылыми зерттеу институтының мамандары қолға алды. Жоба 385 миллион теңгеге бағаланған. Оның 350 миллион теңгесі ғылым қорының есебінен бөлінді. Елімізде қарағай көшеттерін тың тәсілмен өсіру жобасы екінші рет жүзеге асырылды. Осыған дейін мұндай бастаманы Семей орманы табиғи резерваты қолға алған еді. Ақмолалық ғалымдар да жаңа технологияны жан-жақты зерттегенін айтады. Ғылыми зерттеу институты ғылым қорынан бөлінген қаржыға тұқым жинау желісі мен жаңа қондырғылар сатып алған. Наша производственная линия оснащена самым. Біздің өндіріс соңғы үлгідегі заманауи қондырғылармен жабдықталған. Бұл бізге жұмысты оңтайландыруға және өнім сапасын жақсартуға мүмкіндік береді. Жабық тамыр жүйесі енгізу өскіндердің өсімділігін айтарлықтай арттырады. Бұл біздің еліміз үшін тың инновациялық технология деп айтуға болады. Ал көшеттер дәл осы жылыжайда өсіріледі. Оның аумағы 1300 шаршы метрге жуықтайды. Жылына 1 миллион дана өскін өсіруге қауқарлы. Нысан толығымен автоматтандырылған. Айталық тың тәсілмен өсірілетін қарағай көшеттері жергілікті климатқа жақсы бейімделген дейді жоба жетекшісі. Данный посадочный материал. Бұл көшеттердің өсімділігі өте жақсы. Тағы бір ерекшелігі аймақ пен мезгіл талғамайды. Яғни кез келген мезгілде егуге болады. Әсіресе қысқатты арқа өңірлерге жақсы бейімделген. Сондықтан бұл жобамыз болашақта өз жемісін берерине сенімдіміз. Қазірден бастап қарағай көшеттеріне сұраныс артқан орман шаруашылықтары мен жеке кәсіпорындар өскіндерді сатып алуға ниет білдіріп отыр. Осы ретте жергілікті ғалымдар бірегей жоба елдегі жасыл желекті ұлғайтып және экономикалық ахуалды жақсартуға мүмкіндік берерине сендіріп отыр. Абзал Балтабаев, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан 24 KZ.